Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне Жансүгірікте қой қат-қат суықтан. Мінекей көріңіз міне. Тұрған орында қатып қалған ғой. О, мұнан қараңдар, Алматы. Табақ совхоз. Түндегі аязды қараңдар. Екі ит қатып оған жерден. Не деген аяз. Оған үстіне бір тышқан ба бірден кемен күйінші қатып қалды. Құс жан керек. Не деген аяз. Екеу, видимо, төбелесуге ықпалды мекен өзі. Сонда бірден ке ғой. Мынандай аяз көрген жоқпын, осы уақытқа дейін мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақбөкен қатып қапты. Жылы келіңдер ай.